Пари Сен-Жермен президенті Нассер Аль-Хилайфи Чемпиондар Лигасының топтық турниріндегі екінші турда Баварияны жеңгеніне риза екендігін жеткізді. Кездесу 3-0 есебімен аяқталды. Аль-Хилайфи бұл ойында команда форварды Неймардың еңбегі ерен екеніне ерекше тоқталды. Бүгінгі ойын нәтижесіне өте ризамыз. Қауқарлы қарсыласқа қайрат қыла білдік. Енді осы бетімізден таймай жеңіске ұмтылуымыз керек. Дейді Аль-Хилайфи гол.ком ресурсына берген сұхбатында. Пари Сен-Жермен президенті өз сөзінде Неймарды бәрі танитынын жеткізді. Ол әлемдегі ең талантты футболшы, мықтылардың мықтысы. Бірақ басқа ойыншылардың да еңбегін атап өту керек. Шамасы Неймар мен Каванидің арасындағы кикілжің басылған сыңайлы. Ойын кезінде бір-біріне үздіксіз пас берген бразилиялық пен уругвайлық спортшы бірін-бірі гол салғаны үшін шын жүректен құттықтаумен болды. Қақпасына 3-1 голды өткізіп алған Бавария қарсыласына қауқарсыздығын танытты. Ұлттық баскетбол қауымдастығының ойыншысы арнайы ұйымдастырылған баспасөз мәслихатына өзі туралы мемнің костюмін киіп келді. Жанкүйерлер баскетболшы Кармело Энтони жамылғысы бар кофта кигенде тәуір ойнайтынын айтып, 6 ай жаз бойы мазақ қылған еді. SB Nation-ның жазуынша, Энтони өзі туралы мысқылға мән бермейтінін көрсеткісі келгендей. Бәлкім Оклахома Сити Тандер журналистерге арнап ұйымдастырылған медиа күнді пайдаланып, осы шуға нүкте қойылысы келген болуы да мүмкін. Ұлттық баскетбол қауымдастығы Энтониге осы киімімен ойнауға мүмкіндік бере ме? Егер бұдан бас тартса, қауымдастық ұятқа қалады. Өйткені лигада одан асқан ойыншы жоқ. Егер жөнді көмек көрсетпесе, Кармелоның қарсыластарға төтеп бере алмасы анық. Деп мысқылдайды SB Nation тілшісі. Желбегей жамылған Мелло бейнесін жанкүйерлер ойлап тапқан еді. Өйткені жаз кезіндегі маусым алды жаттығу кезінде Энтони кофтасын үстінен мүлдем шешпеген екен. Босниялық теннисші Дамир Джумхур өзінің соңғы жеңісі үшін құрбысына риза екендігін жеткізіп алғыс айтыпты. Сан басылымының жазуынша, 42 айының соңында Дамир Джумхур Санкт-Петербургте өткізілген ATP турнирінде жеңіске жетті. Бұл жетістік ол үшін тарихи сәт деуге болады. Өйткені Джумхур ATP турнирін жеңіп алған алғашқы босниялық атанды. Ал бір күннен кейін ATP рейтингіндегі ұлттық рекордты қайта жаңартып, 40-шы орын көрін. Енді Джумхурдың мұндай биік белеске өрмереуіне 24 жастағы ару Деяна Живковичтің шабыт бергені мәлім болды. Бұл сұлқынмен теннисші 4 айдан бері кездесіп жүр екен. Біз бірге өткізген уақыттың әр сәтінен ләззат аламыз. Бір-бірімізге барынша жақын болуға тырысамыз. Ол ыңғайлы шықса, менімен бірге саяхаттап, менің матчтарымды жібермей қарайды. Ал мұндай құрмет пен ыстық ықылас мен үшін өте қымбат. Деп ағынан жарылған спортшы жаңа құрбысына ғашық болғанын жасырмайды. 2010 жылы Джумхур Босниямен Герцеговина құрамасының сапында өнер көрсетіп, Дэвис кубогінде Эстонияға қарсы өткізілген шешуші матчта жеңіске жетті. 2014 жылы ол Босниямен Герцеговинаның үлкен дулыға турниріне қатысу бақыты бұйырған алғашқы ойыншы атанды. Шаршы алаңның аңызына айналған Мэнни Пакьяоның қарымта матчты қашан өткізері белгісіз. Мұны тіпті оның промоутері Боб Арум да білмейді, деп жазады Boxing Scene. 2 шілдеде Брисбендегі кездесуде австралиялық Джефф Хорн әйгілі Мэнни Пакьяоны тізе бүктіріп чемпиондық атағын тартып алды. Қазылар алқасы да оның жеңіске жеткенін бір ауыздан мақұлдапты. Кейін боксшылар қарымта кездесу туралы уағдаласты. Келесі айқас қараша айында өткізілуі тиіс еді, бірақ Мэнни саяси қызметіне байланысты бұл ұсыныстан бас тартты. Мэннидің қазір боксқа алаңы жоқ. Бүгінде ол үлкен істердің ұйтқысы болып жүр. Сенатор лауазымында іргелі істерге мұрындық болғанымен, боксқа қатысты қандай жоспары мен мақсаты барын білмеймін. Деген промоутерінің сөзін Boxing Scene жариялапты, ал филиппиндіктің бапкері Фредди Роучтың сөзінше Мэнни бокстан бас тартқан емес. Бұрынғыша күн сайын тыңғылықты жаттығып, тер төгуін доғармаған. Мэнни Пакьяо соңғы 2 жылда 2 рет жеңілістің ащы дәмін татты. Флойд Майвезер мен Хорннан жеңілген Пакмен кейін Тимоти Брэдли мен Джесси Вергасты бет қаратпай ұтқан еді.